Көкем, оқыма, сен оқыма. Арызды қабылда. Қала әкімдігі АСМУ ғимаратында мезгілсіз аштық жариялауға тыйым салады. Және оның ары қарай жұмыс жасауына мүмкіндік берсін, қайтып алсын арыздарын. Біздің талабымыз осы, дұрыс па? Независимый профсоюзымыз ол жұмыс беруші мен жұмысшының ортасындағы алтын көпіріміз. Біз сол алтын көпірдің үстімен жұмыс берушіге талаптарымызды, арыздарымызды айтамыз. Барлығымыз Нұр Отанға жарна төлеп жатырдық. Сол жарнаны не үшін төлеп жатыр? Мысалы, халқын қорғамайтын болса, мына халқының жаны ашымайтын болса, неге келіп бір хабарын алмайды? Олардың требованиясы заңсыз болып отыр ғой. Өздері, они не обращение болған жоқ қой бізде. Менің балдарым да артында өмірі жарық болады деп сеніп тұрмын. Сол үшін мен мына жаққа, осы жерде тұрамын до конца.